Ляззат Байырбекованың бойдақ ұлы Гуджан лақабатымен танылған танымал блогер, кәсіпкер екі баласы бар ажырасқан әйелге үйленуге ұсыныс жасады. Желі қолданушылары бірі бақыт тілесе, енді бірі Ляззат Айгүлдің балаларын қарамаймын деп еді, екі баласымен қалай алады деп жарыса жазуда. Той қашан дейді, той қашан. Мен қайдан білейін қашан екен. Оған енді Тәуіржан дайындау керек шығар, той жасайтын болса. Той қашан дейді. Құдай тойға жеткізсін. Екі немере құтты болсын дейді. Жұғысты болсын. Маған шынымен екі немере, бүтін немерелер бұйырсын, я. Бүтін немерелер келсін. Әдемі тілектеріңіз орындалсын. Басқа не деймін енді? Шешесі недовольна дейді біреу. Ой, от души, братан. Шүкір. Аман есенбіз. Неге недовольна болам? Өтірік соқпаңыз. Өзіңіздің ойыңыздан хабар беріп атсыз. Мен бар ғой, оқи алмай кеттім на сообщениелерді ше. Құдай сақтасын дейді біреу. Әп-әдемі қыз ғой дейді біреу. Ойбай, мен мына үлгере алмаймын оқып. Лучше Инстаграмға шықсаңыздаршы. Әйелдер іштері... Ойбай, үлгере алмай атыр шынымен. Құтты болсын дейіп атыр да. Жұғысты болсын, қуаныштарыңыз ұзағынан болсын, жұғысты болсын өздеріңізге де. Айта береді, шынымен бар дейді. Мамаңыз жаза алма. Плюс екі немере. Жұғысты болсын. Сіздерге де тілеймін. Басқа не айтам? Бәріңізге тілектеріңіз екі еселеп, әулеттеріңізге жұғысты болсын.